Ал Барыс хоккей клубында коронавирус жұқтырғандар саны 19 адамға жетті. Бұл денсаулық сақтау министрлігінің ресми хабарламасы. Команда әкімшілігімен 40 ойыншыға профилактикалық тексеру жүргізілген. Олармен тағы 29 адамның байланыста болғаны анықталды. Барлығына Барыс арена стадионына кіруге тыйым салынған. Қазір командадағы коронавирус жұқтырған 19 адамның бәрі ауруды симптомсыз өткеріп жатыр. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл үндетті балалар мен қарапайым адамдар ғана емес, денсаулығы мығым спортшылар да жұқтыруда. Бұдан бөлек ресми өкіл Қазақстан мектептерінде COVID-19-ға шалдыққан балалардың жағдайы туралы ақпарат берді. Айта кетейік, солтүстік Қазақстан облысының мектептерінде коронавирус ауруын жұқтырудың 12 жағдайы тіркелді. Індет 8 білім ордасынан анықталған. Бүгінгі уақытта Қазақстанның екі өңірінде бірнеше мектептерде және бір балабақшада 16 баладан коронавирустық инфекция табылды. Осы оқу орындары мен балабақшалар жабылды. Сіздер білесіздер, өзінің ерекшесі бойынша 14 күнге. Барлық сол мектепте жұмыс істейтін мұғалімдер, тәрбиешілер және балалардың отбасындағы мүшелері түкіл ПЦР тестін тапсырып бақылауға алынды. 14 күнге үйлерінде изоляцияға қазіргі уақытта жабылды карантиндік изоляцияға.